Төлеби көшесінде ала жаздай жүргізілген жылу жүйесінің құрылысы аяқталғанына бір айдан астам уақыт болса да, Мұқанов пен Өтеген Батыр көшелері арасында әлі күнге дейін жолақтар сызылмаған. Ал бұл мәселе жол қозғалысы кезінде жүргізушілерге айтарлықтай кедергі келтіріп жатқан көрінеді. Тұрғындар ең болмаса жаяу жүргіншілер жолағын сызып берсе екен дейді. Опасно, люди же не знают, где надо переходить дорогу. Все же привыкают все-таки. Пешеход бара, овар, новар. Я думаю, нужен все-таки, потому что я вижу, иногда люди выбегают оттуда. Поэтому, я думаю, скорее всего, надо. Ал атқамінерлердің айтатын сылтауы ауа райының қолайсыздығы. Осы орайда алдағы аптадан бастап уақытша жолақтар сызуды жоспарлап отырмыз дейді. Келер жылы аталған көшедегі барлық бағдаршаммен жол белгілері және жолақтары жаңартылады. Здесь погодными условиями. Ауа райының қолайсыздығына байланысты жолақтарды сызу уақытша тоқтатылды. Алдағы аптада жаяу жүргіншілер мен автомобиль жолақтары қайта сызылады. Бұл уақытша, себебі келер жылы осы көшеде ЛРТ құрылысы басталады.